Қайырлы күн, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Өте жеңіл тауық сорпасын дайындаймыз. Достар, менің рецептерім ұнап жатса, каналыма міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Тағамның құрамы видеоның астында описание бөлімінде жазылады. Қазанға 2 литрдей суды құйып, тауықтың сан етін салып қайнатамыз. Қолдан жасалатын үй лапшасын дайындайық. Ыдысқа бір жұмыртқаны жарып, оған тұз саламыз. Көбіне қамыр елеген уақытта гималайлық қызғылт тұзды пайдаланамын. Қамырға тез ериді. Лапшаның бүгінгі қамырын ешқандай суды қоспай, тек осы бір жұмыртқамен елейтін боламыз. Жұмыртқа мен тұзды жақсылап осылай шанышқымен араластырып аламыз. Кішкене бір-бірімен араласып, одан кейін үстіне ұнды елеп саламыз. Қандай тағамның қамыры болса да, беш бармақтың болсын, пельмен, мантының барлық қамырға салынатын ұнды елеп алу керек. Себебі ұн қоп сыйды елеген уақытта. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, ұнды елеп алғаннан кейін жақсылап осылай жұмыртқа мен екеуін араластырамыз. Одан соң бастарын біріктіреміз ұн мен жұмыртқаның. Содан соң жұмсақ қамырды елейміз. Басында қамыр кішкене жабысқақ болады, қолға жабысып жұмыс дегенге кедергі болуы мүмкін. Бірақ артынан осындай басы біріккен эластичный жұп-жұмсақ қамыр шығады. Қақпағын жауып 10 минутқа қойып қоямыз. Қазандағы тауық қайнап қалды. Жайлап сорпаның бетіндегі көбігін аламыз бірінші. Барлық көбікті міндет түрде алу керек. Сорпаның мөлдір тұп-тұнық болатыны осыған байланысты. Енді көкөністерімізді кесіп дайындайық. Картошканы кез келген суққа салатындай 4-5-ті қылып тураймыз. Барлығын бір келкі қылып тура боласыздар. Бұл сорпада картошканың көбірек болғаны жақсы. Сәбізді үккіштен өткізіп аламыз. Сәбіздің майдарақ болғаны жақсы. Сондықтан осылай үккіштен өткізіп аламыз. 40 минуттай қайнаған тауық санеті пісіп қалды. Қазаннан салып аламыз басқа ыдысқа. Онан соң сорпамызды тағы да жақсылап сүзіп аламыз. Бетінде ешқандай көбік қалып кетпеу керек. Барлығын тұп-тұнық болу үшін жақсылап сүзіп аламыз. Енді тұндырып алған сорпамызға көкөністерді саламыз, яғни картобымызды бірінші саламыз. Онан соң үккіштен өткізіп дайындап қойған сәбізімізді саламыз. Екеуін жақсылап араластырып, қазанның бетін жауып, 10 минут қайнатамыз. 10 минуттан соң қойып қойған қамырымызды аламыз. Осы уақыттың ішінде қамырымыз одан да жұмсарып, жұмыс істеуге ыңғайлы болып қалған екен. Енді қамырымызды кішкене ұн салып, жұқалап аламыз да, одан кейін оқтаумен өте жұқа қылып, лапша кесетіндей жұқа қылып жайып аламыз. Бұл тек жұмыртқаның өзінен ғана еленген қамыр болғаннан кейін жабысқақ болуы мүмкін, сондықтан ұнды кішкене көбірек салу керек. Міне осындай жұқа қамырды жасап алғаннан кейін оны екіге бүктейміз. Әр бүктеген сайын арасына ұн жағып отырамыз, ұн сеуіп. Ұнды сеуіп отырған себебіміз қамыр кескен уақытта бір-біріне жабысып қалмау керек. Енді лапшамызды кесеміз. Енді лапшаны кесу әртүрлі. Біреулер жуандау қылып кесу мүмкін, біреулер жіңішке қылып. Мен не жуан емес, не өте жіңішке емес, орташа болып шыққанын ұнатамын. Қараңыздар, мінекей осындай қолдан кесілген бір ғана жұмыртқамен жасалынатын қамырдан әдемі лапша шықты. Суып тұрған тауық етін осылай дайындап алайық. Бірінші сыртындағы терісін алып тастаймыз. Онан соң етін сүйектерінен ажыратамыз.
яғни сорпаға сүйектерінің қажеті жоқ, барлық жұмсақ етін ажыратып аламыз. Барлық жұмсақ етін майдалап, турап аламыз. Мінекі видеода көріп тұрғандарыңыздай. Майдалап, турап аласыздар осылай. Мүмкін кейбіреулер сүйекпен жүрген ұнататын шығар сорпаның ішінде. Егер солай ұнатсаңыздар, сүйек күйінде қалдырсаңыздар да болады. Мен осылай қалыптасқан дәстүрмен сүйегінен ажыратып, тек қана етін сорпаға саламын. Сондықтан барлығын осылай етті турап аламын. Кесіп дайындап қойған лапшаларымызды сорпаға саламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, сорпамыз сондай тұп-тұнық әдем болып шықты. Лапшамызды 7-10 минут сорпада қайнатамыз. Арасында араластырып тұрамыз. Отты орташа қоямыз. Қатты қайнап кетпеу керек қамыры. Одан кейін турап дайындап қойған етімізді үстіне саламыз. Етпен бірге 2-3 минут тағы да қамыр қайнағаны дұрыс. Сорпаның пісуіне 5 минут уақыт қалған кезде татымына қарай тұз саламыз. Одан соң қара бұрыш. Және мен сорпаға кішкене дәм берсін деп қызыл бұрыш чилиден де кішкене салдым. Егер ұнатпасаңыздар, салмай ақ қоюға да болады. Кейбіреулер лавр жапырақтарын салып жатады. Барлығы талғамға байланысты. Араластырып, одан кейін астындағы отты өшіріп, қазанның бетін 2 минутқа жауып қоямыз. Міне бүгінгі дайындаған тауық сорпамыз осылай боп шықты. Үстін көк шөптермен әрлеп, ыстық күйінде дастарханға ұсынамыз. Достар, менің каналымда көптеген рецепттер бар. Бағалап кетіңіздер, ұнап жатса, комментарий қалдырыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.